Мархматуллахи ва баракатух, сәлеметсіздер ме құрметті достар, отандастар. Мінекей Велингейлі портына жетіп алдық. Бүкіл кісілер шықсын. Мінекей шығып жатырмын. Мынандай порт, мынандай кеме, мынау порт. Мына жерде билетті сатып алуға болады қайтарға. Мінекей мына жерде мешіт, қазір аср намаз басталды. Бірақ мен оқып шықтым. Зухр және аср намаз. Сол жағында пляж. Мінекей мына жерден билетті алуға болады. Сол, келіңіздер.